көбейту кестесі А3 форматта. Келесі бөлуге арналған люлия сақиналар 2-ден 9-ға дейін. Мысалы 40/4 қанша шығады? 10 бала жазады. Өшіріп қайтадан қолдана беруге болады. Көп реттік. Келесі даму кезеңдері. Мысалы тасбақаның даму кезеңі. Жылжытып көруге болады. 8 дана. Математикалық карточкалар. Қазақ тілінен Синтвейн әдісіне сызбаға сәйкес сөздерді құрастыр. Кестені толтыру. Көбейту кестесі кітапша түрінде А4 форматта 2-ден 10-ға дейін кальцияны шешіп қолдана беруге болады. Табиғатта аялайық, экологияға байланысты липучкалы ойын. Келесі сандар моделі. Барлығы магнитті тақтаға іліп қойып қолдануға болады. Тұлғалар 19 тұлға берілген. А4 форматта. Келесі 10-дық бірлік 2 дана берілген. Кейіпкерге хат. Мына жерге бала өзінің жазғанын салып қойса болады. Менің ағзам А4 форматта және қаңқа А3 форматта. Липучкалы қаңқаны құрастырамыз. Келесі математикаға байланысты А3 форматта кері есеп. Кері есеп дегеніміз не? Және оған арналған мысалдар берілген. Бірнеше бірлікке кемітуге арналған есеп, бірнеше бірлікке арттыруға арналған есеп, айырмашылықтарын салыстыруға, бүтінді табуға арналған есеп, қалдықты табуға арналған және есептің құрылымы. Келесі қазақ тілінен сын есімдерге жасалған липучкалы ойын. Мысалы жалпы есім, бала жалпы есімге арналған мысал жазады. Мысалы Алматы жазамыз. Өшіріп келесі оқушы жазып қолдана беруге болады. Көп реттік. Және мына жерде сын есімнің түрлерінің барлығы көрсетілген. Келесі көбейту А3 форматта. Я мен ю әріптері